Достар, Қазақстан МТ серверіне кіріңіздер. Бұл серверде сіздер көптеген нәрселер таба аласыздар. Және осы серверге кіріңіздер. IP описаниеда. Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Дәкш. Және осы видеода бүгін біз Counter Strike'та мергенімізді, яғни прицелді қалай кішірейту керектігін көрсететін боламын. Бізге бірінші ол үшін в общем, настройкаға кіреміз және видео деген басамыз. Және 806 деп, 806 деп тұр, разрешение деп тұр ғой. Соны 806 қыламыз және применить басамыз. И болды. Және сосын бізге мынандай командалар жазу керек, оны описаниеға тастап кетемін, нелер жазатынын. Так, кл crosshair сіздерге нөлде тұрса, егер бірге қойыңыздар. Және енді dynamic crosshair деппін ғой. Так, кл лк 1 деп жазамыз. Кл, так, кл кл lw 1 дейміз. Міне прицел кішірейді және және плюс дак деп жазамыз. Оларға жаңа команда жазып шығамыз. Олардың значениесі 0 болады. Онікі 0 және мынанікі 0. Және минус дак. Болды міне. Әр Counter Strike'ға кірген сайын сіздер осылай істеп тұрасыздар. Так. Міне бәрі істеп тұр. Тек пышақтарда және пышақта, басқа бір пистолеттерде немесе басқа мылтықтарда осындай үлкендеу болады. Ол ондай керек емес шығар деп ойлаймын. Достар, сау болыңыздар, сіздер болған мен Дәкш. Видеоға лайк қойыңыздар. Сіздер болған мен, сау болыңыздар.